жатты. Мен былай сырып койдум. Мына жерге ким жатты? Үлкен улум. Былайынан жатты. Кызым коляскада жатты. Төрт баланың анасы Манзура Тағай 30 жаста. Үш күн болды, ұл қыздарымен бірге Нұрсұлтан әкімдігінің кіреберісінде түнеп жатыр. Тамақ ішкен жоқ, не болған жоқ балалар. Мүлдем. Пәтер ақысын төле алмаған соң далада қалған Манзура биліктен апта басынан бері көмек сұрап жүр. Дүйсенбіде Сарыарқа аудандық әкімдігі ғимаратында, сейсенбіде еңбек министрлігі алдында, ал сәрсенбіде осы Нұрсұлтан әкімдігінің табалдырығында қонған. Күлгеніп көмектеспесе, жай акиматтарын, Саракенский акиматы өзім прописін немді көмектеспесе, Тоқаев көмектеспесе, кім көмектеседі маған? Әйелдің сөзінше далада қонған күні бәріне суық деген, алдымен 7 жасар ұлы ауырып, жедел жәрдем шақыртқан, қазір ол ауруханада. Ал бейсенбіде кіші қызының қызуы көтеріліп, мазасы кеткен. Ангина у ребенка. Сейчас температура сколько? 38 на момент осмотра. Нужно, чтобы ребенок вообще... Нужно, чтобы лечение получил ребенок. Мама от госпитализации отказалась. Балам, мынандай мраморный тас бар ғой, сон үстіне жатқанбыз ғой, біз мраморный тас үстінде. Сон үстіне жатқан кезде, ана бала таңертең тұрсам, уже боп-боз ғой, көгіріп кеткен де ана бала, до такой степени, суықтан. Манзура Сарыағаштың қызы, 20 жыл бұрын Астанаға көшіп келіп, тұрмыс құрған, кейін күйеуімен көңілі жараспай, ажырасып кеткенін айтады. Сөзінше, интернатта өскен, қол ұшын бере қоятын туысы жоқ. Қазір моральный психологический нервім шығып тұр. Қазір мен жылайтын болсам, мен өйткені мен құлайтын білем. Өйткені менде зоб бар. Бірінші сөйлеген кезде сөйлей алмай қалам қазір. Тамағым кәдімгі нетіп кетеді одышка менде. Өзімді әзер ұстап тұрмын бар ғой. Шаршадым мен мынандай өмірден бар ғой. Суточный пәтер ұсындық қой далада қонған күні. Ана жерде бір қонып жүремін ба мен? Қаңғылық. 2019 жылы Манзура көпбалалы ана ретінде үй кезегіне жазылған. Қазір тізімде 2407 болып тұр. Әкімдік дерегінше қалада 50 мың шаңырақ баспана кезегінде, оның 6 мыңдайы көпбалалы отбасы. Уақытша баспана біз жатақхана қарастырамыз. Қазір бірінші күнінде тағы да айтқан болатынбыз. Оның барлығы да заңға сәйкес қой, енді ол біз аяқ астынан келді азамат дегенге біз оған көмектесе алмаймыз. Заңға сәйкес, тек қана кезекке сәйкес жұмыс жасаймыз. Мәселені шешпейінше осы жерде жата берсін ба сонда? Жоқ, мәселені шешуге барлығынша қазір біз атсалысатын боламыз. Әкім бұл жағдайынан хабардар ма? Әрине хабардар. Әкім бұл кісіні қабылдауға қарсы емес. Қазір ол кісіге де айтқан болатынбыз. Жұма күні әкімнің қабылдауына кіреді. Осымен әкімдік дәлізінде екі күн қонған Манзура азаттық тілшісіне еш өзгеріс болмағанын, әлі ешкім шықпағанын хабарлады. Қызының жағдайы бір қалыпты. Түнде бір рет ыстығы көтерілген, дәрі беріп отыр. Көпбалалы әйел Көлгіновпен кездеспей, ешқайда кетпеймін дейді. 123 мың теңге маған түседі. Алименті бар, өкіметі бар, несі бар. Қайда жеткізем мен 100 мың теңге квартира беремін? Бәрі қымбат. Қымбатшылық заманда.